Детектив жанрындағы 50 дорама. Осы видеода 10-ын айтам, келесі видеоларда қалған 40 детектив дораманы айтатын боламын. Олай болса бастайық. Біріншісі әрине мыш, басында бір қатырса мың қатыр жібереді. Нағыз детектив, кім қылмыскер деп іздеп кетесің, таң қаласың, мүмкін емес дейсің. Сондықтан детектив жанрындағы номер бірінші дорама мен үшін. Одан кейін бізде «Скажи, что ты видела» деген дорама. Бұл мен үшін екінші орында шығар, өте қатты ұнайды дорама. Бұл да детектив жанрындағы ең жақсы дорамалардың бірі, көруге кеңес беремін. Келесі бізде «Мыслит как преступник». Әр бөлім сайын түрлі қылмыстарды тергейді. Профайлерлер болады, түрлі детективтер болады, түрлі сол саладағы мамандар болады. Әр бөлімде әртүрлі қылмыстар, 20 бөлім Американың «Мыслит как преступник» сериалының сюжетімен түсірілген. Келесі бізде «Туннель». Біраз болды көргеніме, ең бір шыққан кезде көргенмін, өте қатты ұнайды. 80 жылдарда мекен 70 жылдарда жүрген детектив қазіргі сәтке келіп қалады, түсінбейді басында. Сол қазіргі кездегі детективпен бірге жұмыс жасап, қылмыскерді табу керек болады. Келесі «Хранители». Бас кейіпкердің қызын оқушы жігіт өлтіріп қояды, соны табу үшін анасы барын салады, кейін оны табады, прокурордың ұлы екенін біледі, сондай шытырманға толы оқиғалар көрсетіледі. Көрсеңіздер болады. Келесі дорама «Меморист». Бас кейіпкер адамды ұстаса болды, оның есте сақтау қабілетін біледі, не есте не сақтаған, қандай жағдайлар екенін. Сол туралы дорама көрсеңіздер болады, көруге кеңес беремін. Келесі бізде «Бродяга». Детективке аса жата ма екен, жатпас па екен білмеймін, дегенмен де қостым. Бұны енді көпшілік көрді, қандай дорама екенін білесіздер деп ойлаймын. Сондықтан келесіне көшейік. Келесі бізде «Дьявольская судья». Өте мықты дорамалардың бірі. Сүйікті актерім Джейсон ойнайды, ғажап, керемет ойнап шықты. Бірақ ол жердегі отрицательный дейміз ғой, отрицательный героиняны ойнаған актриса маған өте қатты ұнады. Мүлдем басқа қырынан көрінді маған осы дорамада. Сондықтан да көріңіздер. «Голос». Бас кейіпкер адамдардың сөйлегенін естіп, не істеп жатқанын барлығын біледі. 4 сезон деймін, қателеспесем, 4 сезоны бар дорама. Бірақ мен үшін қатты ұнағаны ол әрине бірінші сезон. Және соңғысы ол «Подсудимый». Мен кезінде ең шығып бастағанда аударғанмын, сотталушы деп. Кейін қателеспесем айыпталушы деп аудимын. KTV дыбыстап шығарған болатын. Сондықтан да өте ғажап, керемет дорама. Мінекей бүгінгі 10 детектив жанрындағы дорамаларды ұсындым. Келесіде басқа детектив жанрындағы дорамаларды айтатын боламын. Детектив жанрындағы 50 дорама екінші бөлім. Біріншісі бізде ол «Помнит война сына». Осыдан қанша 10 шақты жыл бұрын аударғанмын өзім, есте сақта бала өшпенділігі деп. Өте ғажап дорама, өте керемет дорама. Детектив жанрында, бұл жерде трагедия да бар, комедия бар деп айта алмаймын әрине, детектив те бар, ғажап, көріңіздер. Келесі бізде «Таинственный лес». Басты рөлдерде Пэдуна мен Чо Сыну. Маған өте қатты ұнайтын актерлер, өздерінің рөлдеріне нағыз сай келген актерлер. 2 сезоны бар, көруге кеңес беремін. Келесі бізде «Сигнал». Өте танымал дорама, қателеспесем KTV-де көрсетті, сондықтан да барлығы біледі деп ойлаймын. Келесі бізде ол «Монстр». Көптеген тәжірибесі бар детективпен, жаңадан келген детектив екеуі бірге жұмыс жасай бастайды, сол туралы дорама. Келесі «Игра стремления к нулю». Қазақша субтитрмен аударғанмын, «Ойын өрге ұмтылу» деп. Көрсеңіздер болады. Келесі бізде «Такси Делюкс». Бұл дораманы көпшілігі біледі деп ойлаймын. 2 сезон беді, 3 сезон беді. Әділетсіздікке ұшырағандарға көмектесіп, қылмысын жасаса да ешқандай жаза алмағандардан кек ала бастайды. Келесі бізде «Дети меньшего бога». Өте тамаша детектив жанрындағы дорама. Біреу бізде детектив, екіншісі детектив, бірақ оның бақсылық қасиеті бар. Бұл жерде сол бақсылық та көрсетіледі, детектив те көрсетіледі, адамның ішіне жын кіру де көрсетіледі. Сондықтан да өте қызықты микс дорама, былай айтқан кезде көруге кеңес беремін. Келесі бізде «Двойник». 2 жігіт болады, бір-бірінен аумайды. Бірі маньяк, ал екіншісі сүттен ақ судан таза, ешқандай қылмыс жасамайтын сондай жігіт. Сол туралы көрсетіледі. Біреуін маньяк деп жатырмын, бірақ кейін оның маньяк па, маньяк емес па, оны дорамадан көресіздер. Одан кейін бізде «Каптон». Мына оңтүстік Кореяда 90-шы жылдар мекен, 2000-шы жылдар мекен бір қылмыскер болған. Көптеген әйел адамдарды зорлаған, кейін өлтіріп тастаған, бірақ оны таба алмайды. Біраз жылға дейін, осы 2022-де мекен, 23-те мекен ғана табылды. Сол қылмыскер туралы дорама өте қызық, көруге кеңес беремін. Және ең соңғысы ол «Тюремный врач». Енді Намгун Мин тюремный врач болып мінсіз ойнап шыққан өзінің рөлін. Детектив жанры қызық болса, осы дораманы көруге кеңес беремін. Бүгін менеге екінші бөлімді де айттым. Енді бізде детектив жанрындағы 30 дорама қалды. Соларды да алдағы уақытта айтатын боламын. Детектив жанрындағы 50 дорама 3-ші бөлім. «Военный прокурор Добрый Мэн». Өте қызық дорама. Әскери прокурорлар әскери саладағы шыжықтың барлығын ашып береді, сол жақтағы қылмыстарды ашады. Келесі бізде «Две недели». Басты рөлде Ли Джун Ки ойнайды. Бұл жерде оның қызы жаман аурумен ауырады, оны жазуға оның 2 аптасы ғана уақыты болады.
Келесі бізде день и ночь ФБР агенттігі мен оңтүстік кореяның детективі екеуі бірігіп көптеген қылмыстарды бірге ашу керек. Одан кейін бізде черное солнце, бұл жерде де Намгунмен ойнайды. Десанды алған осы рөл үшін көріңіздер. Национальное голосование за смертную казнь. Вау. Өте қатты ұнайды осы драма. 2024-те ме, 2023-те ме, осы жылдардың осы жақында шыққан драма. Бұл жерде енді өзі аты айтып тұрғандай, яғни қазақша аударатын болсақ, өлім жазасы үшін дауыс беру. Бұл жерде халық өлім жазасы үшін қандай да бір қылмыскерлерге дауыс беру керек. Келесі бізде слепой. Шытырманға толы детектив жанрындағы өте қызықты драма. Одан кейін бізде в один обычный день, ешқандай кінәсі жоқ жігітті адам өлтірдің деп айыптайды, соттайды, ал оның адвокаты ешқандай ақша алмай, тегін жұмыс жасап, оны қалай болмасын ақтап шығу керек. Келесі бізде те, кто считает сердце зла. Бұл жерде оңтүстік Кореядағы алғашқы профайлер мамандығы туралы, қылмыскермен қалай сөйлесу керек, оны қалай ашу керек деген сияқты сәттер, көптеген қылмыстар ашылады. Наблюдатель 2019 жылы шыққан детектив жанрындағы драма. Бұл жерде полициядағы жемқорлық айтылады, соны тергеу керек, сол туралы драма. Және ең соңғысы бұл демон. Басты рөлде менің ең сүйікті актрисам Ким Терри ойнайды. Бұл жерде детектив, мистика барлығы да бар. Бұл жерде де сол жаңағы аты айтып тұрғандай шыңғырып кету туралы көбінесе айтылады, көрсетіледі. Мінекей бүгін 3-ші бөлімді де аяқтадық. Алда бұйыртса енді детектив жанрындағы 20 драма қалды.